менің сүйікті көрермендерім. Бүгін мен сіздермен алма уксусымен таза қолдан жасалған өзімнің жасаған өнімім, сол алма уксусымен мынау акация балын екеуін араластырып, тағы да бір қоспа жасамақпын. Бұл қоспа ол бізге жаңағы 100-200 грамдай таза алма уксусы керек. Мінекей тұндырылған 200 грамдай алма уксусы. Қазір оны ыдысқа құямыз. Алманың иісі бұрқ етіп тұрды, шыға келді. Және сонымен мынау акация балы. Қазір мен сіздерге көрсетемін. Мінекей акация балы, мед акация дейді. Мынау кәдімгі шаруа қожалығының несінен, омарташысынан алған өзіміздің жергілікті балы. Бұл бал бауыр бүйректі тазартады. Одан кейін қан айналымын жақсартады, қанды сұйылтады, давлениені жаңа айттық қой, қан қысымын бір қалыпты түсіреді, жүректің сосудтарының, тромбаларының несін, сосудтарын тазартады. Және сонымен бірге мынау іш құрылыстағы жара болатын болса, гастрит, гемоглобиназ болса, иммундық системаны, жүйені жақсартады. Мінекей осындай жақсы қасиеттері бар бұл екі тарының да. Ненікі алма қышқылынікі бұдан асып кетпесе пайдасы не емес. Оған енді қиын ештеме жоқ. Мынау акация балын 2 қасық қосамыз. Екі үлкен қасықпен, қасығым қайда? 1 қасық құйып жатырмыз. 1 қасық құйып жатырмыз. 1 қасық құйып жатырмыз. Енді 2 қасық құямыз. Енді араластырамыз. Сонда бұл деген енді жаңағы акация балы мен алма қышқылының, сірке суының екеуінің қасиеті қосылғанда бұл да адамды өте пайдалы қоспа болып табылады. Бұны сироп деп айтуға болады. Алма қышқылы мен бал екеуі. Алма қышқыл болады ғой, енді уксусы. Қышқылы деп не қылып жатырмын? Алма уксусы. Мен осы алманы уксусын жылда дайындаймын. Осы алма уксусымен қыс бойы қолданып шығамын. Тек қана ауырғанда емес, аурудың алдын алуға да несі күшті, қасиеті күшті. Сондықтан мен мұны үзбей қолданып отырамын. Бұл тек қана осы денсаулықты ғана емес, шаштың түспеуіне де, шаштың түбін нығайтады қолдана білген адамға. Одан кейін салмақты түсіруге де жаңа айтып отырмын ғой, бұның қасиеттері өте күшті. Бұл да күнделікті столда тұратын, күнге жаңағы жылы шымшым суға таңертең ашқанында 1 столовый мынандай ложканы құйып жіберіп, 1 қасығын құйып жіберіп ішіп тұрса, сізден бақытты, сізден денсаулығы мықты адам болмайды. Негізінде мынау алма сірке суының, мында тұр ғой, мінекей алма сірке суының дәмі қышқыл болады, оны барлықтарыңыз білесіздер. Сірке су деп отырғанымыз уксус қой, енді қолдан жасалған үй жағдайында менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Сол кезде сіз алма сірке суын жасаған 2 түрлі видеом бар. Сол 2 видеоны қалай жасауын көріп, оны да өздеріңіз жасап алуға болады. Оны бір жерде қазір алма сірке суын қалай жасауды айтпай қояйын мен сіздерге. Содан кейін жаңағы өздеріңіздің пікірлеріңізді жазып, тіркеліп, және сонымен бірге жақын деген адамдардың группасына, таныстарыңыздың тобына, чаттарға жіберіп, бөлісіп, олар да осындай жақсы хабарлармен хабардар болуына себеп болуларыңызды өтінемін. Тіркеліп, лайк басып ұнап жатса, қолдау көрсетіп қойыңыздар. Және сонымен бірге мынау алма уксусы, жаңа тағы да қайталап айтам, ащы болады ғой, енді қышқыл болады. Бал қосылғанда оның дәмін кішкене жұмсартады, қышқылдығын. Және сонымен бірге емдік қасиеті одан да арта түседі. Сау болыңыздар.